Кітап оқымаған ойлаудан да қалады. Осылай деп сөз саптаған кітапқана қызметкерлері кітап және отбасы атты 7-ші аумақтық форумын өткізді. Отырар облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында ұйымдастырылған шараның мақсаты біреу – әрбір отбасына кітап оқуған деу. Форум аясында ғылыми тәжірибелік конференция болып өтті. Арнай ұйымдастырылған кітап көрмесі де көпшіліктің қызығушылығын тудырды. Балаларға жасалған базарлықтың берері мол дейді зиялы қауым. Лев Николаевич Толстой өзінің «Соғыс және бейбітшілік» деген ұлы кітабын жазып, дүниежүзіне танымал болған кезде өзінің сияқты тілшілер сұрап жатады ғой, мұндай дарындылыққа, мұндай биіктікке қалай қол жеттіңіз деп. Сол кезде Лев Николаевич Толстой айтқан екен: «Сіз білесіз бе? 5 жасар Лева мен қазіргі әлем таныған Лев Николаевич Толстойдың арасында бір ақ қадам. Ал мен дәл қазіргі қабілетімді, қасиетімді, дарынымды, талантымды сол 5 жасыма дейін жинаған сияқтымын». Оксфорд университетінің ғалымдары кітапты көп оқитын бір топ адамның миын магнитті серпінді бақылаудан өткізген. Кітап оқуға жұмсалған 6 минут уақыттың ішінде адамның күйзеліс деңгейі 4-2-ге төмендейді екен. Сөйтіп олар кітап оқу ақыл ойды ғана емес, жан мен тәннің саулығын да арттырады деген қорытындыға келіп отыр. Отбасымен бірге кітап оқу үрдісін қалыптастыруда шаңырақтағы кикілжіңдерді азайтады. Кітапханашылар іс-шара өткізбес бұрын осыны таразылаған. Біздің болашағымыз жастар ғой. Сол жастарды тәрбиелеу, оларды кітапханаға тарту, кітапқа тарту, кітапқа жақын болған бала, кітапханаға келген баладан ешқандай не шықпайды, жамандық шықпайды, жамандық қасиет болмайды. Олардың, яғни жастардың бойында адамгершілік қасиетті, мейірімділікті, отан сүйгіштікке тәрбиелеу мақсатында осы кітап және отбасын ұйымдастырып отырмыз. Бұл форумның оқырман қауымға берері мол. Ауқымды шара арқылы қай шығарманың шоқтығы биік екенін де анықтауға болады. Көпшілікті кітап оқуға үндейтін бұл шараны ұйымдастырушылар дәстүрге айналдыруды көздеп отыр. Гүлмира Оңласбек, Талғат Елеубек, Бағдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.